Еліміздегі ветеринария саласын реформалау жобасы әлі шикі. Бұл Ақмола облысындағы мал дәрігерлерінің пікірі. Ветеринарлар жаңа құжат жобасы кедергілер мен кемшіліктерді жоюға емес, керісінше жұмысты күрделендіруге бағытталған секілді деп қынжылады. Айта кетейік, жақында Ауыл шаруашылығы министрлігі саланы дамытудың жаңа жобасын таныстырған. Тақырыпты тілші тарқатады. Зеренді аудандағы Шағалалы ауылдық округінің аға мал дәрігері Асқарбек Ибраев бір емес төрт бірдей елді мекеннің 10,000 бас малына жауапты. Тәжірибелі маман соңғы жылдары еңбекақымыздың көбейіп бізге жиі көңіл бөліп жатқаны қуантады, алайда қызметімізді жүйелейтін нақты өзгерістер керек дейді. Сондай айтарлықтай ешқандай қатты өзгерістер болып, түбегейлі реформа жасалып өзгертіп тастаған ештеңесі жоқ. Баяғы жартас болған бір жартас бұрынғы сол қалпы. Мал дәрігерлеріне оңай емес. Малмен алысып, мал болғаннан кейін ол ауырады. Шақыртулары болады. Өзі біздің көктем, күз аса жұқпалы ауруларға, аусылдан басқа сібір жарасы, туберкулинизация, қарасан ауруына қарсы екпе жұмыстарын жүргіземіз. Жалақы көтерілгенмен жағдайымыздың жақсарғаны шамалы деген дәрігер тағы бір проблеманы ашық айтты. Мәселен, ветеринарлар қазір қауіпті жұмыстар үшін қосымша бөлінген қаржыдан шприц, спирт, мақта секілді дүниелерді өздері сатып алуға мәжбүр. Техникалар сынады. Оғанда сол бөлінген қаржыдан техника жөнделеді. Дөңгелектер мысалға 2013 жылы берілген техникалар содан бері жаңартылуы көрмеген жылда сынады. Және де мына цифровизация деп жатыр. Біздің компьютерлер ескі компьютерлер, жаңартылуы көрмеген. Және интернеттің өзі жаңа программамен оны кіргізген күннің өзінде оны тартуы қиын. Министрліктегілер алдымен осында үлкен мәселелерді шешіп берсе дейді ауылдағы қарапайым мал дәрігерлері. Олардың сөзін облыстық ветеринария басқармасының басшылығы да қолдайды. Айтуынша, ең бірінші жұмысты жүйелеу керек. Реформа деген аты күшті, бірақ енді қараңызшы, бізде мен мысалы мемлекеттік бас дәрігермін Ақмола облысының. Бұл Ақмола облысында мемлекеттік ветеринарлық инспектор бар Ақмола облысының. Одан қалды ветеринарный лаборатория бар. Сонда бір облыста біз үш жүйе, бәрімізде өзіміздің жоғарда бастығымыз бар. Мен мысалы акиматқа бағынам, инспекция, министерство комитетке бағынады, лаборатория енді комитетке бағынамын, өзінің генеральный директорына бағынады деген сияқты. Салалық министрлік ұсынып отырған реформа бойынша мал дәрігерлеріне арнап мобильді қосымша жасалмақ, бірақ ғаламтор желісі жоқ ауылдарда ол да үлкен проблема тудырады. Одан қалды жобада әр маман қанша бас малға қарауы тиіс екені де нақты айтылмаған. Ал бұл жұмыс жүктемесі үшін өте маңызды дейді ветеринарлар. Сондықтан қолға алынған бастамаларды қайта қарау қажет. Дамир Бергулов, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.